Хабарымыздың соңында ауа жайлы ақпарға тоқтала кетейік. Қазгидромет мамандарының мәліметінше апта бойы ауа температурасы 0 градустан төмен түспейді. Бірақ ертең өңірдің кей аумақтарында желдің күші секундына 28 метрге дейін жететтік болжанып отыр. Кей жерлерде тұман түсіп, көктайғақ болуы мүмкін. Әрі жаңбыр жауы ықтимал. Осы орайда құтқарушылар сақтық шараларын ұмытпауға жеттігін ескертеді.